Ola baydın, eңбек қылмай тапқан мал дәулет болмас. Қардың суы секілді тез суалар деген даналық сөзі бар. Адам баласы ерінбей еңбек етпей, табысқа кенелмейді. Кенелсе де, жеңілдің үстімен өткен жол, ұрпақтан ұрпаққа, бабадан қалатын сара жол болуы екіталай. Осы қағиданы жақсы біліп, санасына тоқыған еңбекқор адам көп. Солардың бірі де бірегейі, Атырау облысының Исатай ауданына қарасты Исатай ауылында тұратын Кенжешевтер әулеті. Отбасының іргетасы берік қалану үшін адал еңбекпен бірлікті басты факторға айналдырған бұл жандар биылғы мерейлі отбасы ұлттық байқауының Атырау облысы бойынша жеңімпазы. Отбасының арқа сүйері Құрманбек Кенжешев пен жұбайы Гүлден Мұхамметжанова 40 жылдан аса темір жол саласында жұмыс істеген. Құрманбек аға әулетінің үлкені ғана емес, бүтін бір ауылдың құрметті азаматы болып отыр. 1951 жылы бұрынғы Ганюшкина қазіргі Құрманғазы ауылында дүниеге келген. Әкесі Кенжеш соғыс ардагері. Кейін ауылда малшы, ал анасы Өсипа сауыншы болған екен. 1959 жылы сол Орлы орта мектебіне бірінші класқа бардым. 1969 жылы 10 жылдық мектепті аяқтадым. Сосын екі ай сол сапқызда пішенде пісепшік болып жұмыс жасадым. Соған октябрьде армияға кеттім. Сол Түркмения қаласында, Түркменстан Невидаттық қаласында армияда болдым. 71-де ноябрь айында армиядан келдім. 71-дің 25-ші декабрінде мынау Ганюшкин жол 57-ші жол дистанциясы бар. Соған жұмысқа орналастым. Жол жөндеуші болып. Сосын мекеме 72 сентябрьден бастап 73-тің октябрьіне дейін 11 айлық курске Жамбылға жіберді. Мекеме жаңа атынан. Сол курсты бірге бітіріп келдім. 73 жылы станция Ганюшкинге 4-ші дәрежелі монтер болып жұмыс істедім. 74-тің майында 8-ші разъезд ашылды. Жаңадан соған бригадир болып тағайындалдым. Сонда бригадир болып жұмыс істеп жүрдім. 74-ші жылдың күзінде осы үйлендім. Үлкен отбасында түстім. Атам болды, енем болды. Ол кісілердің алғашқы немерелері. 75-ші жылы дүниеге келді. Енем сол бір жылдай бірге тұрдық. Өте жақсы адам болып. Сол кісінің берген тәрбиесі 20 жасында тәрбиеленіп, сол кісінің ақыл кеңесін тыңдай өстім. Енді атам 5 жылдай өмір сүрді. Ол кісі 80-ші жылы уақыт өтті. Өзімізге қарасты енді бұрын тек қана қарт пен осы кішкентай бір сәбимен келіп едік төртеуміз. Қазір енді өзімізден басқа 33 семья тарап тұрған далада. Ризамыз ғой енді. 7 бала тәрбиелеп өсіріп, алтын алқа иегері болдым. Семьяда менен де бұрын енемнің қарауында қыздан қалған. Ең үлкен қызы уақыт өтіп, 4 бала қалды, 2 қыз, 2 ұл. Ұлдың үлкені 10-да болды, кіші 9-да болды. Одан кейін 5-те болды, одан кейін 3 жаста болды. Сол балалардың бәрін тәрбиелеп өсірдік. Одан кейін қайнағадан да 5 бала қалды, ол 5 баланы тәрбиелеп өсірдік. Құрманбек Кенжешев құрметті еңбек демалысына шықса да бір сәт тыным таппайды. Бәлкім өмір бойы ерінбей жүріп еңбек еткенге үйренгеннен шығар. 20 жасында темір жол саласына жөндеуші болып келіп, содан 44 жыл бойы осы салада түрлі қызметте тоқтаусыз жұмыс істепті. Бір мекемеде істедік екеумізде. Мен ешқайда шыққан жоқпын сол 74-де кірдім, бір трудовойға шықтым. Басқа неге ауысқан да жоқпын, движение, вагон. Путеске кірдім, путеспен шықтым. 2015-тің ақпанынан бастап өзім еркіммен қалдым. 1991 жылы осы еңбегіме, осы станцияның басы өте құмды, ауыр жер, осы еңбегімді еліп, маған құрметті темір жол атағын берді. Осы 10 жылдай болды, осы бақша егіп өзіміздің әуелі егіп қарадық шығар ма екен деп. Ол топырақты жер болса да өзінің өнімін берді.
Бау ақша деген адамның өміріне, денсаулығына пайдалы ғой. Ол деген есіктің алдына шықсаң өзіңе оттегі келеді. Қай уақытта да ерінбей жексе бәрі де шығады. Кенжешевтер отбасы 3 ұл 4 қыз тәрбиелеп, олардан 33 немере, 2 шөбере сүйіп отыр. Ұлдары Айбек пен Төлеби мұнай саласында жұмыс істейді. Қыздары Мирамгүл мен Анаргүл мұғалім. Ал Бақыт мемлекеттік қызметте. Кенжелері Махамбет медициналық колледжге түсіп, қазір отан алдындағы борышын өтеуге әскерге аттанған. Ата-анасының ізін басып, темір жолшы мамандығын таңдаған ұлдарының алды Асылбек. Ол вагон құрастырушы, әрі жеке кәсіпкер. Темір жолға жаңа 2006-дан бастап жұмысқа кірдім. Сосын вагон жөндеу саласында жұмыс істеймін. Темір жолдың осы саласы бұйырған сұлулар енді. Әкеміз де, анамыз да осы темір жолдан жастайынан кіріп тұрса пенсияға осыннан шықты. Өзім әкемді өнеге тұтам, анамды жаңа ақылшы ретінде тұтам. Осы кәнігі темір жолшылар ғой, әкем де анам да енді солардың артына кір келтірмейтіндей жұмыс атқарғым келеді. Қазақта ағайын тату болса ат көп, абысын тату болса ас көп деген тәмсіл бар. Бұл шаңырақтың да берекесін келтіріп, айрандай үйітіп отырған Гүлден ананың қос келіні Жанат пен Арай. Осы шаңыраққа 2004 жылы келін болып түстім. Сол кезден бері тұрып жатырмын. Ол кезде түйе сауып білмеймін. Сол сиыр сауып білем, түйе сауып білмейтін едім. Анам, енем үйретіп, осы 17 жылдай болды, осы түйені сауамыз. Бірге келіп сауып, қазір өзім атам екеуміз, балаларымен келіп сауамыз. Түйені күніне 3 сағат сайын, 4 сағат сайын сауып тұрамыз. Ол сиыр сияқты емес, үйі үйреді. Осындай аз ғана малымыз бар, шаруашылығымыз бар. Сонымен айналысып жатырмын. Шуатын ішеміз өзіміз, денсаулыққа пайдалы. Сиырымыз, сүтін ішеміз, құрт қаймағын жейміз. Мен осы әулетке 2013 жылы келін болып түстім. Осы уақытқа дейін келіндік қызмет атқарғаныма міне 8 жылға аяқ басып барады. Өзім осы уақытқа дейін осы Исатай ауылының Балубек бөбекжай бақшасында қызмет атқарып, сол жерден қазір таңда декреттегі ана болып отырмын. Енемнен үйренген өнегем өте көп. Сол енеміздің арқасында бүгінгі таңда абысында туылса аз көп деп, осы шаңырақтың астында екі келін ұстап отырған өте өнегелі кісілер. Үйінде қандай тәрбие алса, біздің осы ағамызды да мәндейіне шаң тигізген жоқпын. Енді өзімнің қыздарымды бірге жүріп жатырмыз, бірге тұрып жатырмыз. Қарапайым, адамгершілігі мол, үлгі болатындай. Келіндерім жақсы, енді өздерінің жұмысын жасап жатады. Ұл қыз өсіріп отырған әрбір отбасы қызының құтты орнын тапқанын, ұлының аяқтанғанын, яғни жақсы жермен құдаласқандар армандайды. Кенжешевтердің құдасы Қадыржан ақсақал қызының барған жерін ауыз толтыра мақтап, ризашылығын білдірді. Исатай ауылындағы ең бір жақсы кімді көрсетеміз дегенде көрсетуге тұратын қонақ күні-түні кешеде үйіне түсіп, ай, сау болыңыз, көріскенше деп, өзінің жақсы ниетін білдіріп кететін бір шаңырақтың бірі. Талай жермен құда болды, төріне отырғызды, өздері төрінде отырды. Енді қазір осы зейнеткерлікпен Арман Арай зейнеттің жемісін көріп жатыр. Қазақ халқы көршің жақсы болса танысың деп тегін айтпаса керек. Кенжешевтер әулетінің де қуанышы мен қайғысын бірге бөлісіп, туғандай болып кеткен көршілері көп. Олар 20 жылдан бері бұл отбасының адалдығы мен бауырмалдылығына, қонақ жайлығына куә болып келеді. Осы 20 жылдың ішінде ағамыздың шаңырағының үлкен бір салт-дәстүрді берік сақтаған, жүрегінде мейірімділігі бар, қандай адам болмасын сол кісіге қол ұшын беріп, құрақ ұшып тұратын қонақ жай, адам екендігін мен толық айта аламын. Өзім осы немерелеріне сабақ беремін. Баласы Махамбетке де сабақ берген болатынмын. Қазір ол Алматыда, ұлттық ұланда өзінің азаматтық борышын өтеп жатыр. Одан кейінгі немерелері Мақсат бар, Нұрхат бар.
Және кішкентай өсіп кеткен бөбектері бар. Жалпы осы балаларға дәріс бере отырып, бойында асыл қасиетті, адамгершілікті, білімділікті мен байқаймын. Мен енді осы Құрманбек пен күрешшінің алғашқы көршісімін. Әрі жұмыстас, бірге жұмыс жасадық. Осы неде мастер болып, шебер дейді ғой. Жол шебері болып жұмыс жасады. Иә. Содан көтерілді. Аға жол шебері болды. Иә. Одан еңбегі көрініп, құрметті темір жолшы атағын алды. Сонда жұмысын бөлей тиянақтысы. Отбасының қай жақынынан сұрасақ та барлығы олардың еңбекқорлығы мен тиянақтылығын ерекше атап өтті. Отағасы мен отанасы зейнетке шығып үйде отырса да құр қол қарап отырған жоқ. Құрманбек аға сиыр, түйе, тауық бағады. Ал Гүлден ана жерге еткен жақсылығын жерде қалмайды дегенді ұстанып бау-бақшадан шықпайды. Осылайша еңбектің наны тәтті болатынын немерелерінің бойына сіңіріп келеді. Елге берген, жерге берген, жерге берген, елге берген дейді. Әрдайында адамнан, атадан мал қалғанша тал қалсын дейді. Өзіңнің еңбегіңнің жемісін көргенде сол бір тал болса да ерінбей соны ексе, сол шықса біздің еліміздің, жеріміздің көгергені. Еңбек қорлығы керек адам. Еңбек қорлығы ол сен үлкен бол, жас бол, қарамайды. Өзіңді далада жүресің. Далада жүрген кісі, ауада жүрген кісі көп ауырмайды. Саулығы жақсы болады. Күнде жүрген кісінің саулығы жақсы болады. Елбасының бастамасымен қолға алынған мерейлі отбасы ұлттық байқауы тәрбиенің үлкен мектебі. Тәуелсіздіктің 30 жылдығымен бірге жасап, тамырын тереңге жайған кенжешіктер отбасы мерейлі деген атқа әбден лайық. Әлемнің әміршісі еңбек. Ендеше адал еңбектерімен ағайынның ортасында сыйлы болған кенжешіктер сынды отбасылар барда еліміздің еңсесі биік болмақ.